ол кісіден саған ешкім тең емес деген естіген, ол енді білмеймін. Ондай түсіме де кірмеген шығар деп ойлаймын. Керемет әншіден ондай нәрсе естіген. Құтқарып қалды. Менің өнерімді жоғары бағалап, сүйсініп тыңдап. Менің ойымша өзім жақсы айтып шыққан сияқты, мен көңілімнен шықты. Елдердің де көңілінен шығып жатқан сияқты. Ылғи жақсы комментарийлерде, андай жүрекке жылы майдай жағады. Адамдар кәдімгідей бәріміз жабыл финалға дейін жеткізейік деп жатыр. Бұрыннан бақылаймын, еңбегі өте зор дейді. Мысалы, мен группадан бастадым, сосын кейін бэк-вокал, көп деген әртістердің бэк-вокалы болдым. Сәкен Майғазиев ағамыздың, Айшар Каримов ағамыздың, Димаш Құдайбергеннің концертінің жаңа алғашқы концертін қойғанда разогревтерде выступать етіп, сол елдер кәдімгідей қарап бағалап жатыр. Қай жерде қандай байқау бар, сол жерге қатысып қалуға тырысамын. Мен үлкен мақтаншым ол кез келген байқаудан орынсыз қайтпағам. Және осы жерде, осы Қазақстан дауысында 2023 жылдың жеңімпазы ретінде таныса, нұр үстіне нұр болар еді. Кәдімгі адамдар жазып жатқаннан кейін сенімділік пайда болды. Күшті, андай, бір жеңіске дайын тұрмын. Жегем деп. Осы кезеңде АБК тобының тамшылар әнін айтам. Басқа лар сияқты орындағым келмейді. Ләззатпен өзімнің толқынымда сондай солай орындағым келеді. Бұл ән шарықтау шегін жасауға керемет мүмкіндік. Жаңа дем беріп орындап шығуға тырысамын. Сіздерден үлкен-үлкен қолдау күтемін. 2023 жыл жалпы мен үшін өте сәтті басталды. Енді сәтті аяқталса, күшті болатын. Құмагүл, Қазақстан дауысы 2023-тің жеңімпазы ретінде танып жатса, әрине, мен қуанам. Қошеметтеріңіз, өте-өте әсерлі болды. Маған өте-өте әсерлі естілді. Қымбатты тәлімгерлер,
қуандық, саған ше? Басымды төмей түсіріп отыр едім, тауып алдыңыз аға. Алма, мен жалпы осы жобада менің тобымнан да бөлек. Біраз мен жақсы көретін өнерпаздар бар, бұл айтқан кезде фавориттар дейміз ба, жеңуге. Соның ішінде бірі әрі бірге Алмагүл өзіңсің. Шын мәнде. Мен сенің басынан бастап өнеріңді қатты жақсы көріп қалдым. Сенің дауысыңа бауыр басып қалдық. Және де дауысыңды осы жолы құбылталатын тағы да бір дәлелдедің. Мына әнге келген кезде шын мәнде осының алдында тыңдап жүрген дауысты бүйтіп өзінің дауысы қашан шығады екен деген сияқты ұқып қалдық. Енді бас жағын бірінші екінші білетін кәдімгідей өзгертіп құбылтып андай бір мамық бұлттың үстінде жатқан сияқты жеп жеңіл қылып айттың. Шын мәнінде жаңа өзің айтқандай тамшыларды бұның алдында бүйтіп ешкім орындай алмайтын деңгейде орындаймын деп оған қолың әбден жетті деп ойлаймын. Рахмет саған үлкен үлкен. Жанар. Алмагүл, саған көп рахмет. Шынымен де бұл әнді білмейтін адам жоқ, иә? Дегенмен, құрметті әріптестер, Маржан ханым, солай ғой. Бұл бұндай нұсқаны ешқашан да естіп көрген жоқ. Дәл осындай орында болған емес. Шынымен де, және де бұл шынымен де ертең жастар жүктеп тыңдайтын бұл нұсқа болады деп ойлаймын. Енді бұл жерде бұл жартылай финалау, мен дауысымды көрсетіп, айғалап бір дауысқа салып диапазонымды көрсететін бір осылай айтайын ау деген ниетпен емес. Шынымен де ар жағындағы жатқан кең диапазон дауысының мықтылығын, жігерін, барлығын жаңа кішкене тыйып, иә, осыны фирмалық орындау естідік. Өте дәмді орындау. Ол жаңағы әншінің білімділігі, әншінің вкусы дейміз, иә, әншінің сондай бір жоғары талғамы, иә? Сондықтан да қымбатты көрермендер, бұл жерде енді Алмагүлдің қандай вокалист екенін ол өзі басқа этаптарда, басқа жаңағы кезеңдерде дәлелдеп келді. Иә, ал бұл жерде жаңа фирмалық осындай бір талғамын, иә, осындай да плюс секілді, иә. Иә, осындай да бола алам деген Алмагүлдің ниетін бағалаңыздаршы деп айтқым келеді. Өйткені Алмагүл қазақы нақыштағы әндерді де кең дауыспен айта алады, фирмалық әндерді де айта алады кез келген халықаралық деңгейде, иә. Сондықтан да бұл жерде тағы да бір мәрте Алмагүл өзінің ең мықты вокалист екенін дәлелдеді. Иә, тағы да бір мәрте Алмагүл өзінің талғамы биік қатысушы екенін дәлелдеді деп айтайықшы. Алмагүл, рахмет саған. Алмагүлдің егер өнері ұнаса, қымбатты көрермендер, тікелей эфир соңында экрандағы көрсетілген QR код арқылы сайтқа өтіп дауыс бере аласыздар. Дауыс беру барлық қатысушылар өнер көрсетіп болған соң ресми түрде ашылады. Көп-көп рахмет. Дауыс берейік.